Армыстар эфирде Төліктің түнгі жаңалықтар топтамасы студияда Мейірлан Алтынбек. Ақтөбе қаласындағы пандустардың аты барды заты кәдеге аспай тұр. Арбаға таңылған жан 4-5 адамның көмегімен көтеріледі. Осы кемшіліктер бүгін қалалық әкімдікте өткен жиынның басы тақырыбы болды. Жиынға құрылыс монтаждау компанияларымен қатар мүгедектер қатысты құрылысшы мен тұтынушы арасындағы келісім туралы тілші бейне материалында. Арбаға таңылған қалалықтардың басты проблемасы пандус. Олар тіпті өз үйлеріне де еркін кіріп шыға алмайды. Мемлекеттік мекемелер, денсаулық, спорт нысандары қол жетімсіз. Осы проблема бүгін мүмкіндігі шектеулі азаматтардың құқығын қамтамасыз ету тақырыбында өткен жиынның өзегі болды. Оған құрылысшылар, монтаждаушылар, мүгедек жандар қатысты. Біздің қалада 10 мыңнан астам мүгедектер тұрып жатыр. Солардың ішінде 1000 адам мүмкіндігі шектеулі жүріп тұруына қиындық туғызып жүрген азаматтар. Сондықтан олардың бүгінгі мәселесі үйден кіріп шығу, жұмыс істеп жатқан азаматтарға жұмысқа барып келу, мектепке барып келу деген сияқты қиындықтар туғызып жатыр. Сондықтан бұл мәселе бүгін туындаған жоқ, бұрыннан да қарастырылып жатыр. Бұрыннан да әкімшілік шаралар қолданып жатырмыз, бірақ бүгінгі мәселе жиналыста біз құрылыс мекемелері, жобалау мекемелерінің бәрін шақырып, тағы да осы мәселенің маңыздылығын түсіндіріп жатырмыз. Мүмкіндігі шектеулі жандар ұзақ жылдар бойы пандус мәселесін көтеріп келеді. Олар тыңдар құлақ болмаған соң басты кедергіні өздері алып тастауды жөн көрген. Сөйтіп бірінші топ мүгедегі Шахан Жолдасов жаңа компания ашты. Тек қана пандус салумен айналысады. Из 132 объектов выявлено, что 120 объектов требуют адаптации. Тексеру жүргізілген 137 нысандағы пандустың 120-сы қайта салуды қажет етіп тұр. Бұл арқылы біз пандус салуға кәсіпкерлердің салғырт қарайтынын көріп отырмыз. Біз арбаға таңылған жандар, бізге қажетті пандусты өзіміздің қатысуымызбен салынғанын жөн көреміз. Жаңа жоба бойынша пандус құны 500 мың теңгеден басталып 1 миллион теңгеге дейін жетеді. Қазіргі нарықтағы құны да осы. Пандусы тым биік немесе арбаның доңғалағы сырғанап кететін мекемелерді еңбек инспекторлары тексере алады. Құзырлы мекеменің қызметкерлері әкімшілік айыппұл салуға да құқылы екен. Бірақ күні бүгінге дейін ондай жағдай туралы мүмкіндігі шектеулі жандар естіп көрмеген. Ал биыл шағын және орта бизнеске мораторий жарияланып, кәсіпкерлерді тексеру мүмкін болмай қалды. Обязаны создавать условия гражданам. Қазір шағын және орта бизнестің үстіне шағым түссе де, біз оларды тексеріп, пандусты талапқа сай сал деп айталмаймыз. Тек ірі кәсіпорынға сөзіміз жүреді. Бұл мәселеде инспекторлар шарасыздық танытты. Ал қала әкімі Ерхан Омаров пандус салу күн тәртібіндегі іс екенін кәсіпкерлердің есіне салды. Бұл орайда айта кететін тағы бір мәселе бар. Күні бүгінге дейін қалалық әкімдіктің ғимаратына да пандус салынбаған. Қала әкімінің баспасөз хатшысы Лариса Тамчуктың бізге берген ақпаратына сүйенсек, биыл мүгедек жандардың әкімдікке еркін кіруі үшін арнайы көтеру құралы сатылып алынады. Алтынай Сағындықова, Қанат Таспағанбетов, Тәулік. Мәншік Мәметова көшесіндегі жол жөндеу жұмыстары 60%-ға аяқталды. Жоспар бойынша бұл көше кеңейтіліп 4 жолақты болады. Сондай-ақ шығыс базар маңында 300 орынға шақталған заманауи көлік тұрағы пайда болады. Қазіргі таңда мемлекеттік жоспарына сәйкес, яғни былтырғы жылы 2013 жылы Мәметов көшесіне күрделі жөндеу жұмыстар басталған болатын. Яғни 312 жатыштар дивизиясының Нокин көшесіне дейін. Қазіргі таңда жұмыстар атқарушылар мердігер мекеме Росгазстрой сервис. Қазіргі таңда енді осы аталмыш жобада 4 жолақты жол қозғалысы қарастырылған болатын. Сонымен қоса машина тұрақтарына арналған қалташалар. Яғни бұл қалташаларда жоба бойынша 300-ден артық машиналар тұра алады. Жөндеу жұмыстарымен Росгазстрой сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігі айналысуда. Көшеде автотұрақтан өзге аялдамалар жаяу жүргіншілер жолағы салынады. Қалалық бюджеттен Мәметова көшесінің жөндеу жұмыстарына 100 миллион теңге бөлінген. Мердігер мекеме жұмыстарды бір айдан соң аяқтауды жоспарлап отыр. Жаз маусымында тамақтан улану деректері көбейетіні белгілі. Қауіпті жағдайдың алдын алу үшін Ақтөбе бөлімшелік көліктегі тұтынушылардың құқықтарын қорғау басқармасы бүгін вокзал іші мен маңындағы дәмхана дүкендердің иелерін жинап семинар кеңес өткізді. Бірақ жиын іскерлерді қызықтырмаса керек. Шақырылғандардың жартысынан астамы кейбір семинарға келмеді. Тілші материалы. Пойызбен сапарға шығатындардың арасында тамақты жолдан алатындар баршылық. Дүкен дүңгіршектерді айтпағанда манты қорылған картоп, бәліштер ірілі ұсақты станцияларда ашық аспан астында сатылады.
Енді жолға үйден істеп шығамыз біз. Вокзалдың ішінен кафелерден жер тамақтадан. Ал мына көшеден алмаймыз, терезе мына қонып жүрген жалсатырған оны алмаймыз. Біз енді үйден дайындап шығамыз. Неден алмаймыз? Сенің маздау ғой. Сенің маздау. Қаяқты қандай тамақтан неден істелгені білмейміз, білесіз. Вокзал мен оның маңында қазір түрлі тамақтарды жасап сататын әрлі ұсақты 47 сауда нүктесі қызмет етеді. Ақтөбе бөлімшелік көліктегі тұтынушылардың құқықтарын қорғау басқармасы олардың иелерін бүгін семинарға шақырды. Мекеме мамандары кәсіпкерлерге жаз мезгілінде тағамдарды дайындау мен сақтаудың шарттарын еске салды. Салаттар ең алдымен майонез және қаймақпен араластырылған салаттар, кремді кондитерлік өнімдер, шаурма, донер кебап, кесілген еттен дайындалған тағамдар, котлет, рулет болып табылады. Және де нашар жуылған жемістерді де мысалы көкөністердің де сыртқы қабатында инфекциялық аурулардың қоздырғыштары қалуы мүмкін. Алайда пайдалы жиын іскерлерді қызықтырмаса керек. Шақырылғандардың жартысынан көбі бүгінгі семинарда төбе көрсетпеді. Қазіргі мораторийге сәйкес жеке кәсіпкерлердің қызметін тексеруге рұқсат жоқ. Көліктегі тұтынушылардың құқығын қорғаушылар сол себепті осындай семинарлар өткізумен шектелуге мәжбүр. Қоғамдық тамақтану болса, өзінің қызметін көрсеткенде нысаны толық санитарлық талапқа сай болу керек. Ол қандай бірінші алған тағамы беріп отқан халыққа қызмет етіп отқан жаңа күнделікті дайындалу керек, сақталу, температура сақталу керек, қызметкерлер медициналық тексерістен өту керек, нысанда су, зарарсыздану жұмыстары бәрі ұйымдастырылу керек сол мақсатта. Жыл басталғалы Ақтөбе станцияларында жолаушылардың тамақтан улану жағдайлары болған жоқ. Басқарма бастығының міндетін атқарушы Жақсыкелді Өтесейтовтың айтуынша, улану дерегі тіркелген күннің өзінде кәсіби иесі тек бас прокуратураның шешімімен жауапқа тартылады. Гүлвира Сейтенова, Жасан Жұбай, Тәулік. Актюбинский вестник газеті жарылыған темекіні тастады жүлде ұтып ал акциясы бүгін мәресіне жетті. Акцияға қатысқан 12 адамның алтауы зиянды әдеттен бір жыл оқытылды. Темекіге тәуелділікті жеңгендер бүгін тұңғыш президент атындағы орталық саябақ сахнасына марапатталып, көпшілікке үлгі болды. Гүлвира Сетенованың материалы. Асылбек Жараспаев кәсібі бойынша өндірістік альпинист. Биікке өрмелейтін маман үшін темекі ең алдымен жұмысқа кедергі. Бірақ қанша тырысқанмен 26 жыл бойы Асылбек шылымды тастай алмады. Сөйтіп жүргенде Актюбинский вестник газетіндегі акцияға көзі түсті. Көпшіліктің арасында дейтін шамал жеңілдеу ғой. Өзім қоя алмағасын специалисті көмектеседі ғой деп оймен бардық. Антитабачный кабинетке аптасына бір жиналамыз, психологтармен заниматься еттік, анау-мынау. Сол арқылы енді негізінде қойдым, таза енді бір жаймай болды шекпе жүргеніме. Шектімде келмейді, былай шын айтқанда шамал қашып жүрмін темекі есінен, жақпайды. Асылбекпен бірге акцияға қатысып, інісі мен жұбайы да зиянды әдеттен бір жол арылды. Жеңімпаздар ішінде осы байқауды жүргізген газет тілшісі Абат Қаратаев, облыстық кәсіподақтар ұйымы төрағасының орынбасары Виктор Пфайништиль, Ақбұлақ мекемесінің жұмысшысы әйел адам, жеке кәсіпкер және 17 жастағы жігіт бар. Темекіге тәуелділіктен құтылғандарды бүгін орталық саябақ сахнасында басылымның бас редакторы Айгүл Нұркеева марапаттап, көпшілікке үлгі етті. Темекі тастағандарға сыйлық ретінде Шағала бассейніне 3 айлық тегін билет берілді. Алты адам деген көп сан емес, бірақ 12-ші жылғы санақ бойынша мына антитабачный кабинет дейді ғой, мына темекіге қарсы 10 кабинет бар екен бүкіл облыс көлемінде. Соған 600 адам келген, соның алтауы қойған. А біздер 12 адамның алтауы қазір мүлдем темек тартпайды. Қалған алтауы да мысалы дейтін екесе, үшесе мысалы дейтін темекі тартуын азайтты мысалы дейтін. Шара темекі бұйымдарына салықты көбейту акциясына ұласты. Саябаққа жиналған жастар флешмоб ұйымдастырып велосипед тепті. Шылым шегудің неге әкеп соқтыратын көрмедегі мүсіндер, суреттер көрсетті. Ал мамандар сол жерде арнайы құрал арқылы темекі тартатындардың қанындағы никотин мөлшерін анықтап беріп тұрды. Мұның бәрі ертеңгі дүниежүзілік темекіден бас тарту күніне орайластырылған. Бұл күнді күнтізбеде бөлек бөліп осылай атап өту бұл мәселенің өте күрделі екендігін көрсетеді. Себебі мына статистикалық мәліметтерге жүгінсек, жыл сайын дүние жүзінде 5 миллионға жуық адам осы шылым шегудің салдарынан дамыған асқынуларды көз жұмады. Енді болжам қолайсыз, алдағы уақытта дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының ұйғарымы бойынша, шешімі бойынша, болжамдары бойынша 2026 жылға дейін адам өлімі осы шылым шегудің салдарының асқынуларынан 10 миллионға дейін жетуі мүмкін. Гүлвира Сейтенова, Жасан Жұбай, Тәулік.
Саяси қуғын сүргін құрбандарын еске алу күніне арналған басты шара жылдағыдай түйе төбеде өтеді. Оған облыс қала басшылары, мәслихат депутаттары, ардагерлер мен репрессия жылдары құрбан болғандардың туыстары қатысады. Түйе төбедегі ескерткіш басында ертең таңғы сағат 10-да митинг өтеді. Ескерткішке гүл қою рәсімі болады. Еске алу шарасына орай ертең облыстық драма театр алдынан 2 автобус, ал Айна сауда үйінің маңынан 5 автобус таңғы 8:30-да жүріп кетеді. Тәуліктің түнгі жаңалықтар топтамасы осындай болды. Сау болыңыздар.